Біз мына түлкі баста қазір. Мына жерге шықтық. Базардың көшесіне кіріп келе жатырмыз. Мына жерден кірдік қой, базарға. Біз базарға бір шаруалармен келгенбіз. Қазір әбеттің уақыты. Жа, планшетпен түсіре ма, түсірмей ма? Алло, салам алейкум. Бізде нау базардың көшесі бар ғой, базардың Түлкібастағы. Жантұров па? Жантұров 28, яғни ЦОН бар ғой, ЦОН халыққа қызмет көрсету орталығы. Иә, иә. Сол жерде полициялар жүр де, учаскелік полициялар ғой деймін. Өздері иә, өздері заң бұзып жүр, 5 пешеходный положение өтіп жүр. Жайлап телефон шықлап-шықлап қайтып барады. Бізге экипаж жібере аласыз ба хаттама толтыру мақсатында? Менің аты жөнім Балқыбаев Асхат. Менде видео дәлелдерім бар. Өздері Асхат. Ерімбетович. Енді бұның бәрін қазір жазып тұратын болсақ, мен қазір келген кезде жазып беремін ғой. Бұның бәрін жазатын болсақ, қазір кетіп қалады ғой мыналар, қашып кетеді қазір. Иә, видео дәлелім. Видео дәлелім бар, я әрине. Машинесінің номері 08-41-13 регион. Мекенжайым Шымкент қаласы ғой. Енді айтуға бас тартамын одан. Себебі қорқам да үйге келе ма деп. Өлтіріп кете ма деп қорқам. Жоқ, мынау Тұрар Рысқұлов көше ма? Жантұров деген көше. Базардың көшесі, базардың көшесі. Алматинский трассамен кеп оңға қарай бұрылады ғой кішкентай. Кішкентай көшесінің бойында өтіп жүрсіз. Иә, иә. Жақсы. Учаскелік полиция хаттама толтыра ала ма? Жоқ, маған полиция, жол полициясы жіберсеңші, жол жүрісі ережесін бұзып тұр ғой бұлар. Жол-патрульдік полиция, аудан бойынша екі қызметкер. Екі. Қалай? Қалай дейсіз? Қазір бізде жол патруль полициясы екі қызметкер қалған. Учаскелік инспектор асып жүреді. Аудан бойынша. Онда мыналар бір біріне толтыра алатын шығар, потому что жол жүрісі қағидасын бұлар қарап тұр. Заң шешім қабылдайды ғой, заң шешім қабылдайды. Жібереміз, заң шешім қабылдайды. Жақсы, рахмет сізге. Мен заңға сәйкес жол ережесін сақталған күйде міне рұқсат беріп тұрған бағдаршамның белгісіне өтіп бара жатырмын. Ассалаумағалейкум, инспектор. Есімім Балқыбаев Асхат болады, көлеңкеде тұрсақ бола ма? Қызметтік куәлігіңіз көрсем бола ма сіздің? Мына жерде көлеңке де жоқ, тас төбеге шықты ғой. Сіздерге маска бере ма? Сарыбек Жеңіс Еңлібекович 2023, жүзіңіз келіп тұр, әдемі, күшті. Инспектор, қалайсыз? Лейтенант мырза. Мынау ескіріп кетіпті ғой деймін да. 2 сағаттан артық тағуға болмайды, оны білесіз ғой. Қазір ауыстырдыңыз ба? Жоқ, тастау керек мынау жанында. Қазір инспектор, ана кісінің аты жөні кім? Инспектордың? Телман. А? Телман. Телман мырза, мына жерде 5-5-шоқотный положение жүр, мен көрдіңіз ғой, машинадан түсіп, былай айналып келдім. Жол жүріс қағидаларын бұзбай да? Жол жүріс ережесін бұзбай ше? Ол кісі не ақ бұзып жүр? Өзіңіз тасырып жүрсеңіз. Мен Балқыбаев Асхат Ерімбетович. Аско арнасының жүргізушісі. Сізге сұрақ қойып жатырмын да. Қазір мақұл енді, ана көлік құралының нарушениесімен тоқтатты. Делік, иә? Ол қандай нарушение, қалай дәлелдейді қазір тоқтатқанын? Видеожетон бар ол жерде. Видеожетонмен түсіріп жатсыздар ғой, иә? Мына планшетпен емес па? Планшетпен білесіз ғой, түсіруге рұқсат жоқ. Себебі оған рұқсат етілген бапта жоқ.
Не приказ даже. А был енді 971-ші приказға бұйрыққа бойынша. Дұрыс, өте тамаша, машалла, Алла разы болсын. Осы сіздер сияқты полицейлер болса, халық сіздің көлеңкеңізде жүруге лайықты да? Айтпесе бар ма? Уже қорқа бастадық қой полицейден. Халықтың сұранысы да сол да. Планшетке түсіреді, тағы бір деңе дейді. Мүлде түсірмейді планшетке. Мен қазір ар жақтағы Мұхаммед жандар түсіріп келдім да қазір. Бұл жидон берілген бізге. Иә, астын жазылып тұрады. Приказда жазылып тұратын еді ғой. Алматы облысында бірақ жазылып тұрады. Просто ескерту қағазын ше, ескерту қағазын. Дұрыс болды, рахмет. Ескерту қағазын айтам да, ескерту қағазын ше. Қайда мына жерге іліп қою керек та? Су болып қалды ма? Сразу ол юрында нәрсе ғой, сразу ауыстырып алуға болатын. Барсақ бола ма ана кісілердің қасына? Пешеходтан өтіп жүріңіз. Қараңыз, жол жүрісі қағидасы бізге бәрімізге бір заң бұзуға тыйым салады, иә? Сіздің көлігіңіздің несі өліп қалмай ма? Бізге мына жерде бағдаршам көрсетіп тұрған жоқ па? Не істейміз? Например, жоқ, мен мынаған қарауға міндетті емеспін. Мен қиылыстан өтуге міндеттім, егер көлік құралы жоқ болса, жүріңіз. Жол жүріс қағидасы бойынша сол да. Егер мына жерде маған бағдаршам болатын болса, жаяу жүргіншілердің бағдаршамы, ол кезде уже басқаша әңгіме. Ана кісіні қалай дәлелдеген қызық болып тұр да қазір. Не фар жақпады деп тұр ғой, или мемлекеттік тіркеу нөмірлік белгісі дұрыс емес деп тұр ма? Алдына қарап тұрғанда да. Әлде лобовой жарық па, иә? Сіздер хаттама толтыра аласыздар ғой, қазір жүргізушіге. Заң бұзса. Мен де жетон қызыл тұр ғой. Фар жақпаған. Фар жақпаған болып не қылды, анықталды. Ассалаумағалейкум. Қандай нарушение екен, инспектор? Қандай нарушение екен? Фар ғой. Фар, иә? Ескертіп жібердіңіз, иә? Машалла, Алла разы болсын. Машалла. Осындай полицияларды жақсы көреміз да. Есімім Балқыбаев Асхат болады. Асхат. Қызметтік куәлігіңіз көрсем болды? Көрсетіп. Ассалаумағалейкум. Полиция лейтенанты Телман Мұхамеджан Бағдатұлы. Телман Мұхамеджан, машалла, Мұхамеджан деген көп екен. Арғы бетте де бір Мұхамеджан көрген. Бағдатұлы. 2023 учаскелік полиция болды. Машалла, қалайсыздар? Лейтенант. Екеуіңіз де лейтенант, ана жақта капитан, майор бәрі жүр ғой. Сіз есіміңіз кім еді? Жеңіс болады есімім. Жеңіс мырза, енді қазір қараңыз. Жол жүрісі қағидасы бойынша көздің көру шегінде қиылыс немесе жаяу жүргіншілер өткелі болмаса көшені кесіп өтуге тыйым салынады, білесіз, иә? Міндетті түрде. Міндетті түрде, иә? Сіз бағана мына жерде тұрдыңыз, былай-былай өттіңіз да, бізде видео бар да, Мұхамеджан. Сіз ренжімеңіз, сізге хаттама толтырып берсем мына кісі. Өзінің қызметтігін міндетін атқарып. Мына жерде тұрдыңыз ғой бағана екеуіңіз. Сіз телефон сөйлеп, былай қарай өттіңіз, былай қарай өттіңіз. Бола ма сізге хаттама толтырып? Мен жерде жұмыс істеп отырмын ғой. Жұмыс істеген адамға өтуге болады деген бап бар ма? Көрсетіңізші маған, өтініш. Қай жерден өтуге болмайды? Жоқ, қазір қараңыз. Сіз жұмыс істедіңіз, разговор жоқ, постановка тоқтаттыңыз. Ол енді себебі не? Әкімшілік бұзушылық талаптарды орындамады. Сіз ол үшін жолдан кесіп өтуге міндеттісіз. Мәжбүр болдыңыз. Дұрыс па? Оған түсіндіру мақсатында, қауіпсіздік шараларын алдын алу мақсатында. Дұрыс па айттым ба, иә, Мұхамеджан? Енді сіз мына жерде әшейін өзіңіз жүрдіңіз да бағана телефон сөйлесіп, менде видеода бар. Хорошо. Хаттама толтырайық. Келісіп тұр. Егер келіспесе, келіспесе оған уже. Сіз толтыра алмайсыз ба? Жоқ, видеоңыз болмаса біз оған. Ал? Видеоңыз болмаса біз оған толтыра алмаймыз. Видео болмаса толтыра алмайсыз, иә? Жақсы. Видеоны көрсетейін онда, иә? Сізде бар ма? Міне. Міне. Сәл артқа қарай қайтар. Сіз уже басынан бастап. Жоқ, мына бұл пассатқа ғой, пассатқа керек емес бізге. Ол себеп әкімшілік бұзушылықтарды түсіндіруге міндетті да. Бұл бағанағылар ғой. Мен мына кісіні тыңдасын. Ана кісілер өтті, Мұхамеджандар. Кешіп тұрмыз. Міне. Жеңіс мырза. Сіз мына жақта тұрсыз, көрдіңіз ба? Мына бетте тұр. Қазір сізге қарай өтеді. Міне. Телефон шықылап өтті. Қауіпсіздік шаралары сақталмаған. Толтырамыз ба? Телефон жанып тұр ғой кезде. Жоқ, ол мына жерде тұр ғой, мына жерде. Мына видеоны қазір бұрмалап жатыр. Әкімшілік бұзушылық кодексінің 660-шы бап бойынша әкімшілік талаптар бұрмалау деген бар. Құқық бұзушылықтар. Мына жерде өтуге болмайды. Ол мына жерде тұр. Жеңіс мырза, кішкене адекватный болайық, иә? Заңға. Заң бәрімізге ортақ. Дұрыс аласыз. Міне. Қай жақта? Пешеход қайда? Мынау мына жерде тұр ғой, міне. Екі аяғының арасынан
Қаз қараңыз, сіздің қасыңызға барып, сіздің траекторияңыз ана столдың қасында тұрсыз. Міне, көрдіңіз бе? Міне, мынаның қасында өтіп бара жатыр. А, пешеход қайда? Сіздіңіз? Хаттама толтырайық, біз пешеходтан өтеміз саңғы түрде. Көрсет деді, көрсетіп бердік. Пешеход көк жанып тұр. Өтіп бара жатырмыз. Біз полиция қызметкерлерін шақырғанбыз. Олар кешігіп жатыр, бірақ Жеңіс Мырза толтыра аламын деді, видео дәлел болса. Видео дәлел болса толтыра аламын деді, енді қазір толтырады, иншалла. Заң бәрімізге бір жәке, режимеңіз, иә? Мен өтсем, маған толтырыңыздар. Потому что мен әлі өмірімде әкімшілік құқық хаттама толтырып көрмеген, себебі мен заң бұзбаймын да. Барынша бұзбаймын, тырысамын, және қасымда жүрген адамдарға бұзбаймын. Себебі мен сондай белсенді азаматпын да, түсіңіз бе? Қазақстан Республикасының белсендісімін. Құжаттарын талап етіп, хаттама толтырсақ. Болмаса 660-шы бап бойынша антикорға сізге арыз шағымданайын. Әкімшілік бұзушылық талаптарды бұрмалау деген бар ғой? Е, 660-шы бап бойынша. 660. 660. Тез ғой, қазір планшетпен алхамдулилла бәрін жеңілдетіп қойды біздің министріміз. Е, министр Мусин бар синхронизация. Осыны сіздерден талап етіп жатыр. Бірақ бағанағы айтқан сөздеріңізге мен ырзамын. Тек қана номен ғана дәлелдейміз деп. Сіз жаңа видео жетомен дәлелдедіңіз, ана кісінің фар жақпаған, иә? Мұхамеджан мырза? Машалла, Алла разы болсын. А, бол. А, екеуіңіздікі привязанный ма? Жоқ. Жеке бұл отдельный ғой. А, онка отдельный жеке, иә? Бол. Давай хаттамаға көшейік, мен кете берейін. Қазір жоске болып отыр ғой. Тағы бетпердені де талап етіп отырсыздар ғой, иә? Жүргізушілерден. Дұрыс. Дұрыс. Өте тамаша. Біздер сияқтылардың жұмыстарын жеңілдетсеңіз, біз енді волонтер ретінде жүреміз ғой, тағып ал деп. Сіздер айтсаңыз, батырып айтасыздар да сіздер. Мынандай штраф болады деп. Қазір сіздерде учаскелік полицияларға құқық берді хаттама толтыруға. Себебі не жол патруль полиция қызметкерлері аз жерде. Сіздерде ауданда екі ақ екен ғой, екі ақ экипаж бар екен ауданда. Хаттама толтырайық. Аты жөн Телман Мұхамеджан, атай дейін ба? Есімдегін. Бірдеңе ұлы. Жеке куәлігін алсаңызшы. Сипсиға тіркеңіз, кетеміз. Жол жүріс қағидасын ашып алдыңыз ба? Жай жүргіншілер міндет. Көздің көру шегінде жаяу жүргіншілер өткелі болатын болса, өтуге тыйым салынады. А мына жерде жол қиылысы тұр ғой. Жаяу жүргіншілер өткелі бар. Не, жол жүрісі туралы қағида. А сізде интернеттен кіріп отырсыз ғой? Болды. Интернеттен кірсеңіз жақсы. Әлде қай бапты толтыруды білмей отырсыз ба? 615 бір. Тап тұрасыз ба мен камерамды да? Екінші қолыңызға. Мен тексеріп отырмын. Көмек керек па? Жоқ, сізге хаттама толтырамыз. Келесіз. Не положено. Мен осы жерде жұмыс істеп отырмын. Тағы айтамын. Да? Мен осы жерде жұмыс істеймін. Қараңыз. Бұл жерде жұмыс істеме деп айтпаған, қараңыз. Бүгін осы жерде жұмыс істеп отырмын. А, жұмыс істесеңіз өте бересіз басаңда? Мен осы жерде. Жұмыс істесеңіз өте бересіз айтсаңызшы. Неге өте? Мен жаяу жүргіншілердің міндеттері, иә? 3-ші бөлімі. Екінші тармағын ашайық. А, 3-ші тармағын. Көру аймағында өткел немесе жаяу жол қиылысы болмағанда жолдың жүру бөлігінің шетіне тік бұрыштап дейді. Сіз былай қарай өттіңіз. Негізі жұмыс істеңіз, істемеңіз, жол жүрісі қағидасын бұзып тұрсыз ғой сіз. Мойындайсыз ба? Мойындамайсыз, иә? Жұмыс барысында. Толтырмайсыз ба сонда? Жаңа видео көрсем толтырамын дедіңіз. Мен сізге дәлелдемелерін көрсеттім. Міне дәлелдер тағы. Біздің жұмыс істеп отыр аға. Жоқ. Мен кедергі деген ол басқа нәрсе. Мен сотқа берсеңіз болады. Сіз ашуланбаңыз. Сіз адекватын болыңыз. Хорошо, мен адекватын. Иә, қараңыз. Мұхамеджан мырза. Көмек керек болып тұр маған. Қатты керек болып тұр. Бір кісіге хаттама толтыру керек болады. Кімге? Сізге. Не үшін? Жол ережесін бұзғаныңыз үшін. Мен осы жерде жұмыс істеп жатырмын. Бұзбадыңыз ба сонда? Бұзған жоқ. Бұзбадыңыз, иә? Бұзбадым. Машалла. Бұзбадым деп тұр міне халық, көрдіңіз. Мен сізге министрство арыз жазам. Ренжімеңіз, иә? Ренжімеңіз, иә? Есім Асхат болады. Хаттама толтыртудан бас тартасыз, иә? Сіз 660-шы бап бойынша бұрмалап жатырсыз ба? Әлде хаттама толтыруға дайынсыз ба, иә? Жоқ, бұл кісі. Бұл бас тартып жатыр, иә? Бұл бас тартып жатыр, иә? Толтырмайсыз, иә? Бағана жүрекке звондаңыз тағы. Мен Данияр Мейірханға звондайын.
А, жиналыс, бағанадан бері жиналыс болып жатыр, бәрі жиналыс, жиналыс деп кетіп жатыр ғой әйтеуір. Бізге полиция жібере ме, Балқыбаев Асхат бағана жерде? Жібер. А, рахмет сізге. Түлкібас полиция бөлімі кезекшісінде тұр. А, Данияр Мейірханға звондаған едім, Түлкібас кезекші бөліміне түстің ба? Кезекші бөлімі, аха. А, мен оны жеке. А, мен айтайын деген Балқыбаев Асхат белсенді азамат болам. Сіз хабарласыңыз ғой жаңа. Иә, хабарлассаңда енді ешкім келмей жатыр, өздерін өздері толтырыңдар десем. Ана толтырудан бастарып жатыр. Видео жазбаңыз, бейне жазбаңыз, бересіз қазір. Кетіп қалады, 2-3 минутта жетеді. Жақсы, жақсы. Хабарлама. Так, я, ассаламу алейкум. Сізді, Мұхамеджан Мырза? Қызмет атқарып тұрсыз, мен разговор жоқ, мен түсініп тұрмын, бәріміз қазақпыз ғой, алхамдулла. Бірақ арғы беттен бергіге қарай өткеніңізді айтып жатырмын, сіз арғы бетте тұра беру керексіз қой. А мына кісі мына жақта тұра береді, түсіндіңіз ба? Растановканы сіздерге напрямик бір жерге берді ғой. Арғы бетте көлік құралын тоқтату үшін әлмәлі өтіп бермейсіз ғой, жол жүріс ережелерін бұзып. Міне мына жерде өткел тұр, жаяу жүргіншілер өткел тұр. Нарушение көрдім, содан кейін өткен шығар. Жоқ, сіз мына жерде тұрдыңыз да обратно қайттыңыз. Нарушение жоқ еді ол жерде. Мен жақтан тоқтаттым. Ол жерде нарушение жоқ еді, Мұхамеджан Мырза. Мақұл, енді мен барынша айтып түсіндірдім заң аясында. Сіздерде не бар ма? Жилетке бере ме? Жилетпен қамтамасыз етілген ба? Неғып киіп алмайсыздар? Ол жол жүрісі қауіпсіздігі ғой, білесіз ғой. Киіп алсаңызшы, Жеңіс Мырза, өтініш сізде. Өте сұлу, көркем түрде қызмет атқарыңыздар. Біздің тура билік басшыларының айтқанын орындаңыздар. Мына ана кісі де өзі жол жүріс ережелерін бұзып жатыр. Ассаламу алейкум. Каракулов Алимжан. Біз сізбен бір екі рет жолыққанбыз ау деймін, машалла. Қалайсыздар? Отбасыларыңыз аман ба? Жилеткілеріңіз әдемі, күшті. Мыналарға да айтып жатырмын да, жилетке киіп алыңыздар депті. Инспектор Алимжан Мырза. Заң бәрімізге бір. Ортақ. Сен қызметте жүр, қызметте жүрме. Қызметте жүріп, например, ішсе бола ма бұл? Болмайды. Қызметте жүріп, қызылдан өтіп кетсе бола ма? Болмайды. Қызметте жүріп, қызметте жүріп, болады. Егер жаңағыдай шұғыл көк және қызыл маяғын жағып, қызмет күтірмейтін жұмысты атқару барысында. Дұрыс па? Ондай кезде. Қараңыздар. Енді қызметте жүріп, мен пешеход, мына жерде тұрды ма пешеход сары жолақ? Басқа жерден кесіп өтуге бола ма? Болмайды. Бұл айтады, мен қызметте жүрмін дейді. Бірақ жолдың арғы бетінде тұрды, бері қарай спокойно өтті. Және жол жүрісі қағидасындағыдай тік бұрыштап емес, былай көлденең кесіп өтіп жатыр да. Мейлі оған бәріне бір хаттама ғой, негізі 615 болды. Соны толтырайық десем, толтырудан бас тартып жатыр. Видеоны көрсеттім. Қай азамат видеосы бар? Менде бар ана Мұхамеджан деген азамат. Тұр, әшейін. Міне, мына жаққа қарай өтеді, көлденең кесіп өтеді қазір. Тігінен емес. Міне, кесіп өтеді. Пешеход ар жақта. Түсінікті ма? Соған толтырайық десем, бас тартып жатыр. Мына адекватный полициялар келді. Қазір полициялар келді шақырып. Алхамдулла, полицияның қатысымен хаттама толтырамыз. Себебі Жеңіс Мырза бас тартты. Иә, иін айтып жатыр. Қазір иін дауыстатуға болмайды. Себебі Мұхамеджан. Мұхамеджан Мырза. Не положено место, да? Ар жағында 3 метр жерде пешеход тұр да, бауыр. Өту керек та, дұрыс па? Жеңіс, екеуміз қазір қалай өттік? Баратып та, кері өтіп та, қазір мына кісі арғы бетке өтіп алып тұрса болады. Ол жұмысын істей берсін, бірақ қайтарсын, пешеходпен келіп сіздің машинаңызға отыру керек. Дұрыс па? Мына кісілерге де ескерту керек қазір. Пешеход тұр. Абайлаңыз, мына қауіпсіздік шаралары. Пешеходтан өтіңіз, байқаңыз жол жүрісі. Сол халыққа біз өзіміз жөнделмей, халық жөнделмейді, брат.
жерлер жөнделмейді. Сіңіз а? Сізге 744-ші бап әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 744-ші бабында құқықтарыңыз міндеттерін түсіндірейін. Яғни сіз хаттамаға қай тілде? Қазақ тілінде. Сонымен бірге сіз өз ана тіліңізде беруге құқылысыз, аудармашыңыз заңгердің көмегін тегін пайдалануға құқылысыз. Сізге заңгерлік көмек қажет па? Қажет. Қанеке, заңгерлік көмек көрсетті біздің Түлкібас ауданының полиция бөлімінің кадр жөніндегі орынбасары. Заңгерлік көмек көрсетіп жіберіңізші, заңгерлік көмек қажет дейді да. Не көмек керек болады? Мен бұған құқықтарымды жоқ, құжат бар ма сізде заңгерлік деген бекітілген? Заңгер ғой, бәріміз заңгер. Жоқ, дұрыс түсініп тұрмын ғой, мына кісінің құжаты бар ма заңгер деген? Мен де заңгермін. Иә, полиция бөлімінен кадр жөніндегі орынбасары. Осы кісі біздің тәртіпті қадағалайды. Біз су уақытында бетке шықтық қазір, сол үшін мен қазір азаматтық киім. Жоқ, азаматтық киім маған маңызды емес. Былай, бағана қызметтік куәлігіңіз бар ма? Сіздің именно заңгер, бұлардың адвокат деген да? Адвокатсыз ба? Бұл жерде қорғаушы қажет етеді, адвокатсыз ба? Бұл кісі қажет емес бұл жерде. Бұл жерде 744-те түсірсеңізші, заңгер емес, қорғаушы дейді. Қажеті жоқ болса, сізде уже упрощенка бар. Егер сіз қажет деп неғылатын болсаңыз, мойындамайтын болсаңыз, упрощенка болмайды сізге. Толық төлеу керексіз. Қысқартылған түрде айыппұл сізге көзделеді. Иә, қысқартылған түрде төлей саласыз. Құзырыңызбен келіскен жағдайда. Ол әркім келіп заңгермін дей беретін болса, қазір мен мынау да заңгер деп айтамын. Дұрыс па, Әлімжан аға? Дұрыс. Аллаға шүкір. Рахмет. Сіз қызметіңізді атқара беріңіз. Себебі мына жерден бір нарушительдер өтіп кетпесін. Біз өз қызметімізді атқарамыз. Бел ауыра ма, Мұхамеджан? Бел ауыра ма? Ондай не қатысты бағандарлар. Бел ауыратын адам сол ғой, белін кішкене қашаттап тұрамыз. Яғни әкімшілік хаттамамен келісіп жатырсыз ба, дұрыс па? Бағана неге жеңісіске бас тарттыңыз? Осы кісілер мазаламай деймін да. Мен өзі сразу жүзекке отказ бере салатын едім. Дұрыс па, Әлімжан аға? Дұрыс. Ана кісіге айтсам, дәлелдеп бердім жол жүріс қағидасын бұзғанша. Мына кісі бас тартамын деді, мен қызметтемін деді. Ну что, қызметте болса бұза беру керек па деп отырмын да? 3 деген пункт бұзбасын жол жүріс қағидасын. Яғни жол қиылысынан өткен кезде бағана көрсеттім ғой сізге, жай жүргіншілер міндеттер. Жай жүргіншілер өткелі көру аймағында жүрген өту керек. Мына жерде 5 метр ма, 4 метр ма шықпайды. Қысқартылған түрде айыппұл сомасын. Өте тамаша, қызметкерлер қауіпсіздік белдігімен кетіп бара жатыр. Өте әдемі. Түлкібасты біраз реттеге келтірген сияқты ғой Данияр Мейірхан мырза. Бұл жерде келсем деп жазады да иқол қоя ма? А келіспейтін графасы бар ма Әлімжан аға? Бар. Мен вообще мынаны пайдаланып көрмесін да. Келіспеймін деген басылса автоматты түрде екі куәгерге шақыртады ма? Міндетті түрде. Бізге мына бейне жазба жүріп жатыр ғой. Иә. Оның бәрі дәлелдеме болып табылады. Содан соң екі куәгер толтырамыз. Ол куәгерлердің көзінше. Міне жігіттер келісемін деді, өзінің аты жөнін жазды, қолын қойды. Осылай болады. Егер келіспейтін болса, уже келіспейтін графада екі куәгер міндетті түрде уже шақыру керек. Екі куәгердің қатысуынсыз бұл өндіріс тоқтатыла тұрады, дұрыс па? Иә. Болды, дұрыс. Шешімсіз қабылданады. Болды, кетті, субсидияға тіркелді ғой уже, болды иә? Міне. Жоқ, жоқ, танысып жатыр қазір, хаттама жасалады енді. Хаттама жасалып жатыр енді, келіңіз хаттамамен танысасыз. Жолдың жүру бөлігін өтуге арналмаған жерден жүріп өтті. Неге қазақша жоқ па бізде? Мына қара, қазақша басталды да ТТД деп тұр. Әлі разработка келе ма? Иә, толық емес ол. Жолдың жүру бөлігін жүріп өтуге арналмаған жерден жүріп өтті. Сіз қазір төлемді банк картасының көмегімен төлеуге болады. Бір аптаның көлемінде төлесеңіз болады. Мына жерге қолыңызды қойыңыз. Бұл уже толтырылған хаттамамен келісу, иә? Иә, осы хаттамамен уже келісу. Әдемі, күшті. Қазір мына жерде айыппұл шығады сізге. Сізде учаскелік полициясыз ғой, иә? Жоқ, мен жол және техникалық инспекция тобы аға инспектор. Технозор, дорт технозор. Енді сізге жол жүрісі қағидасы бойынша сұрақ қойсам болады ма? Жолдың қиылысында 30 метрден кем жерлерде тоқтауға және тоқтап тұруға тыйым салынады. Иә? Біздердікі қазір заңды мына екі көліктік, иә? Бұл жерде енді иә, парковка бар ғой. Иә, жолдың жиегі емес қой. Жиегі емес. Қиылыс болғанда, иә, қиылыс болғанмен жүріс бөлігі емес. Жүріс бөлігінде тоқтап тұрған полицияларға барсақ болады ма, хаттама толтыру барысында? Қазір. Сөйтіп мына жерде қазір мына базар ғой. Оңға және солға бұрылуға болады, иә, арыға барып тірелген кезде.
кейіннен айналып келе жатсақ кирпич та жоқ осы жерге қарап қазір қараңыз міне міне қараңыз мынаған сызып көрсетсем болады ма келіңізші а мынаны ғана көрсетейін анық көрінеді қазір мынандай көше бар ғой мына жақта иә міне Т-образный мына жерде знак тұр оңға және солға дұрыс па былай мен былай шықтым да мына жерден обратно алдым мен заң бұздым ба кері бұрылып жатсыз ба иә мына жаққа қарай кіріп кеттім тек солға бұрылып жүрсіз жоқ жоқ сіз түсінбедіңіз мен солға бұрылдым опа мына көше емес екен дедім да кері бұрылдым мынаны заң бұздым ба бұздым ба заң былай қарай кіріп кеттім кері бұрыласыз аха кері бұрыламын да мына жерде 3:18 бір тұр бұрылуға болмайды сол оңға қарай 3:1 деген зат жоқ 3:1 емес 3:18 бір 3:18 оңға бұрылу иә оңға бұрылуға тыйым салады 3:18 бір ол дәлелдеп берейін ба пдд бойынша мен күнде қолданып жатырмын мынаған кіре алмаймын да енді мен сөйтіп тіке жүріп кетемін бола ма маған мынадан разворот алып шықтым бола ма сіз мына жерге мына жерде тағы да бір 3:1 бар 3:1 оған жетпедім ғой жетпесеңіз жетпедім жетпей бұрылады иә бұрылады иә сөйтіп бұрылған водительдерді хаттама толтырып жатырған екен да полициялар түсінбей оған ол мына 3:1-ге жетпесе қараңыздар мына түлкібас районының елді мекенінің ауданының тұрғындарына айтып жатырмын мынау қандай көше бұл жантуров көшесі жантуров көшесі мынау қандай жамбыл көшесі жамбыл көшесі жантұрып пен жамбылға қарай оңға және солға бұрылуға рұқсат етеді бірақ оңға бұрылғаннан солға бұрылғаннан кейін мына жерде 3:1 деген белгі тұрады кирпич кіруге мынау қауіпсіздік белдігін тақпай бара жатыр өзі заңгерлер өздері қауіпсіздік белдігін тақпай бара жатыр фиксация бар ма артынан түсірдік задний виден көрдік бірақ анық болмайды ол анық болмайды мейлі бірақ айтып ескертіңіз да оған сізді анықтап қалды деп мына жерде 3:1 белгісі бар кирпич яғни мына жақтан келе жатырған көлік құралдарына кіруге тыйым салады міне мына жақтан келе жатырған көлік құралдары уже кері айналу керек қайту керек мен мына жерден келіп кері айнала беремін мына белгіні көрмейінше және полициялардың да назарына сөйтіп мен мына жаққа қарай кіре алмаймын оңға қарай бұрылуға тыйым салады 3:18:1 деген белгі тұр тіке жүріп кетеміз тіке жүріп кетсек болады дұрыс па мен қазір сол әдісті қолдансам бола ма бар машалла алла разы болсын сізден біліміңіз дами берсін рахмет сізге бірақ сізде бағана бұзып қойдыңыз біз енді немен келе жатырмыз ғой сіздің шақыртуыңызбен дұрыс қой тез келу мақсатында келе жатырсыз да оны мен түсіндім енді болды мына пешеходпен өтейік кеттік иә шақыртуға мен енді білмейтін жағдай болып иә дұрыс бірақ енді дегенмен бағана телефоннан 102-ден жақсы жеңіс сау болыңыздар мына жек көріп қалды ғой мұхамеджан ше мені мына жердің пешеходы біртүрлі екен да мына машинелер өтіп тұрады стоп линия жоқ көк жанып тұр жүріп кеттік мына көк қызыл жанып тұрса да өте береміз біз себебі мына жақта біздің бағдаршам жоқ қой көрдіңіз ба біз бағынатын бағдаршам жоқ анаған қарауға міндетті емес осыны реттеп қойса жазбасаңызшы сіз ғой технадзор мына жаққа да бағдаршам қою керек дегендегім ғой міне мынада да қараңыз мына жақтағы қыз өте береді потому что не реттелмейтін жаяу жүргінші көріп тұр мынаның тұруы өзі дұрыс емес реттелмейтін жаяу жүргінші тұр бұл жерде реттелетін тұру керек анау приплесный полосамен ше орта қызыл сары болмау керек түсіндіңіз ба бұл реттелмейтін ғой ана жер реттеп тұр сәл заңдарыңыз осы екеуін жазбасаңызшы